Көптен бері осы ақ орамалды аңсап жүрсем, әпкем осы орамалды әкеп басыма тағып, әдемілеп, «Мен саған осындай орамал сыйлаймын», – деді. Өзімді жап жас келіндей сезініп кеттім ғой. Мен өз тұрмысқа шыққаныма қанша жыл болды деп есептеп қарасам, 14 жыл болып қалыпты ғой. Е, сонда да көңіл жас қой дедім да, әпшеме рахметімді әбден жаудырып, бетінен қайта қайта сүйдім да, «Қой, сізге онда бешбармақ жасап берейін», – деп бешбармақ жасап бердім. Сөйтіп отырғанда ата мен апаға звондадым: «Келіңіздер, сіздер де жеп алыңыздар, үйден дәм тұз татыңыздар, бешбармақ жасап беремін», – деп, қазыны, қартаны, барлығын, картошка, сәбіз, пияз, үйде не бар, барлығын тамаққа қосып жібердім да, дастарханды жай жіберіп, осылай алдарына қамыр ауқат, бешбармақ, ет тамақ деген тамағымды ұсындым. Әр жерде әртүрлі атайды ғой бұл тамақты, бізде бешбармақ.